Петропавлда мемлекеттік қызметтер жәрмеңкесі өтті. Шара барысында негізінен тұрғындардан келіп түскен сұрақтарға жауап берілді. Соның ішінде жергілікті жұмыс берушілерді толғандырған мәселелер де қаралды. Кәсіпкерлер шетелдік жұмыс күшін тартуға рұқсат беру және рұқсат мерзімін ұзарту туралы сұраған екен. Жалпы басқарма мамандары өткен жылы 400-ден астам қызмет түрін көрсеткен. Оның 5-еуі электронды форматта, қалғаны қағаз түрінде рәсімделген. Біздің басқармада осы мемлекеттік қызмет көрсететін бөлім бізде, яғни жаңа айтқан 4 мемлекеттік қызмет түрі бойынша. Және бұндай жәрмеңке біз бірінші рет өткізіп отырмыз, қатысып отырмыз. Біздің басқармамызға өзіміздің атқаратын жұмысымыз бойынша, мемлекеттік қызмет түрлері бойынша азаматтар жүгінеді. Яғни ол ішкі көші-қон бойынша оңтүстік өңірлерде тұратын азаматтар және қандас мәртебесі бойынша шетелден келген азаматтар.